Бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен, как обычно, Кариб каналы. Бүгін мен сіздерге неліктен Free Fire'да жабатынын, және де тек қана ол емес, жаңа ақпараттар, ағаштағы шайтандар, және тағы басқа күшті ақпарат туралы. Так что видеоны өшірмей, лайк басып, подписка жасаңыздар, және өз ойларыңызды комментарийға жазыңыздар. Және тағы бір сұрайтын зат, достар, оказывается, мен роликтарының практически 70%, даже 80% адамдар подпискасыз көреді екен. Бұл неге, достар? Мен видеоларымды стараться етем, маған әлі каналыма подписация ететін 159 адам бар екен. Сондықтан, достар, бұлай болмайды. Каналға подписка жасап, лайк басып кетіңіздер, және комментарийға Free Fire ойнайсыздар ма, ойнамайсыздар ма, соны жазыңыздар. Сіздермен бірге Кариб каналы. Достар, ролигімізді бастайық. Мен сіздерге айтқандай, мұнда ағаштарда және тағы басқа жерлерде жын шайтандардың түрлері жазылған. Мысалы, міне мынау дәл сол мысалға келеді. Тұрғаныңыздардай, бұл миф емес екен, шынымен де ағаштың үстінде жын шайтанның түрлері тұр. Және тағы бір мысал, мына скинда келеді, достар. Бұл вообще тіптен жын шайтанның скины деп смело айта аламын, достар. Міне қаран. Міне, достар, дәл көз алдарыңызда шайтан тұр. Дәл сол шайтан, не бастарыңызда екі андай мүйізі қып-қызыл шайтан болып саналады ғой, достар. Егер мен қателесіп тұрсам, онда ше комментарийға өз ойларыңызды жазыңыздар. Сондықтан, достар, Free Fire негізінде жаман ойын деп айтуға тіптен аузым барады, достар. Тағы да жабу неге мүмкін екенін, ол, достар, плагиат. Мұнда плагиат өте көп, барлық движениялар, мынау барлығы Fortnite пен PUBG ойынын скопированы, достар. Сондықтан Free Fire'да әбден только мұсылман халықтарына емес, вообще бүкіл әлемге де жабуы мүмкін. Ал жаппаш үшін Garena компаниясына миллиардтаған ақша төлеу керек болады, достар. Және тағы да мына скиннің, адамның үстінде, персонаждың, былайша айтқанда, Алла деген жазуды көріп тұрған шығарсыздар, достар. Может, мен қателесіп тұрмын, бұл Алла деген жазу емес, бірақ негізінде мұсылман харпіне, то есть әрпіне әбден ұқсайды ғой деймін, достар. Солай жазылып тұр, әйтеуір мұсылманша бірдеңке жазылып тұр, достар, егер Алла деген сөз болмаса да. Сондықтан, достар, Free Fire'ды мұсылман халықтарына қарсы қойылған ойын деп, қарсы қойылған емес, мұсылман халықтарына келмейтін ойын деп айтуға тіптен аузым барады, достар. Сондықтан Free Fire'ды мен вообще ойнамаймын. Тек қана ол үшін емес, Free Fire маған дым қызықсыз, достар. Сізге де солай деп ойлаймын. Себебі мұнда барлығы плагиатчыны PUBG мен Fortnite'тан. Бұл тіптен онша емес, достар. 300 мегабайт. Мен лучше компьютердің салонға немесе тағы басқа бір жерге барып Fortnite пен PUBG-ді ойнаушы едім. Free Fire, бірақ по-любому, достар, мен ешқашан да ойнамаймын. Бір-екі рет ойнағам, шынымды айтам, барлық адамдар ойнап жүрген соң өзім көрейін деп ойнағам, маған вообще кірген жоқ. Сондықтан мен арғарай компьютердің салондарға барып, гейм-клубтарға сонда Fortnite пен PUBG-ді ойнадым. Сондықтан, достар, мен келісесіздер деп ойлаймын. Және де, достар, мынаны көрдіңіздер деп ойлаймын, мына записканы. Бұны Гаренадағы ВК группалар, Гарена, то есть Free Fire ойына байланысты ВК группалардың біреуінде жазылған болатын, достар. Сондықтан, бұл мүмкін өтірік бөлі, достар, мүмкін Free Fire жабылмауы да мүмкін, бірақ мен ойымша, достар, жабылмаса да бұлына ойнамау керек. Сондықтан мен вообще ойнамаймын, сіздерге де кеңес беремін. Егер жоқ, өздеріңіз біліңіздер, ойнай берсеңіздер, мен вообще как-то бәрібір. Бірақ мен өзім лично ойнамаймын. Және де мұндағы стиль, ойынын, былайша айтқанда, стиль видына, түріне вообще претензияларын көп, достар. Сондықтан Free Fire ойнамаңыздар, каналға подписка басып, лайк басыңыздар, подписка жасап, лайк басып, өз ойларыңызды комментарийға қалдырыңыздар. Және видеоны поделиться кнопкасына басып, достарыңызға жіберіңіздер, олар да біліп жүрсін, достар. Ал сіздермен болған бірге Кариб каналы, өмірлеріңіз бақытты және қуанышқа толы болсын.